Ақбұлақтың арқасында ауылдар ауыз суға қарық болды. Әсіресе Қостанай облысындағы Шөлейт аймақ, Жангелдин ауданының тұрғындары осы мемлекеттік бағдарламаның игілігін көріп отыр. Бүгінде аталған аудандағы 14 ауылдық округтің 8-і сапалы ауыз сумен қамтылған. Тақырыпты өңірдегі тілшіміз Дәуренбек Әбдібек жалғастырады. Көгінаттың тұрғыны Асқар Бейсенбековтің тасымал суға тәуелділіктен құтылғанына жылға жуықтады. Ақбұлақ бағдарламасының арқасында оның ауылдастарының бәрі қазір үй ішіндегі түтіктен аққан суды тұтынады. Нәтижесін көріп жатырмыз. Қазір қалада бар нәрсе, ауылда бар, ыстық су бар, унитаз, суық су бәрі жасалған. Ал Тәуіш ауылына құны 177 миллион теңге тұратын су тұщытқыш қондырғы былтыр орнатылған. Биыл су құбырын үйді үйге тарту жұмыстары жүргізілуде. Судың сапасы да жақсы. Өзеннің суы ішуге келмейді, соны тазартып беріп отыр халыққа. Халықтың біразы қазір кіргізіп алып отыр. Былтыр шамалы кіргізіп еді, биыл енді 100%-дай енгізіп отыр. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, бүгінде аудан халқының 77% сапалы ауыз сумен қамтылған. Бұл бағыттағы жұмыс алдағы уақытта да жалғасатын болады. Келесі жылға бізге Қызбел ауылды округына осы су тұщытқыш қондырғысын орнату нысанның проектілік сметалық жобасы дайындалып, уже келесі 14 жылға облыстық бағдарламаға енгізіліп отыр. Амандық болса, келесі жылы Қызбел ауылды округының дабасындай нысан саламыз болып 9-шы болады. Ендігі мақсат миллиондаған қаржыға орнатылған қондырғылардың істен шығып қалмай қалтқысыз жұмыс істеуін қадағалау. Бұл міндетті ауданның коммуналдық шаруашылығы атқаратын болады. Егер тұтынушылар төлемін уақытылы жүргізіп тұрса, қондырғыларды күтіп баптауда қиындық туындамайды, дейді аудан басшылары. Дәуренбек Әбдібек, Ермек Мұхамедияров, Қазақстан ұлттық арнасы, Қостанай.